Жел соғып кетті ғой дейміз өзімізше. Егер расына өңілсек, сол желдің бір қызметі өсімдіктерді ұрықтандырушы екен. Ол осы Хижр сүресінің 22-ші аятында келеді. Перзентім жоқ деп ойым жеп жүрсіз бе? Уайымдамаңыз. Егер шын ықыласпен Алладан күмәнсіз ниетпен сұрайтын болсаңыз, бәрі де мүмкін. Себебі пайғамбар болған Ибрахимнің өзі оған Алланың сәлемі болсын 80 жасында перзенті болды. Ол күдерін үзбеді, Алладан үнемі дұға жасап сұрап жүрді. Аллах тағала оның дұғасын 80 жасында перзент сыйлау арқылы сүйіншіледі. Міне дәл осы мәселе Хижр сүресінің 51-56 аяттарында Аллах тағала баян етеді. Алладан күдерімізді үзбейтін болсақ, шынайы дұға жасайтын болсақ, Аллах тағала қас қағым сәтте біз ойламаған жерден бізге ризығын күтпеген жерден бере салуы бек мүмкін. Сондықтан Алладан сұраңыз. Егер Алла қабыл етсе, Ибрахим пайғамбардың дұғасын қабыл еткендей, сіздің де дұғаңызды қабыл етері сөзсіз.